Құрметтілі көрмен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Арнамызға енді ғана қосып жатқан көрмен болса, тағы да қайырлы таң. Ассалаумы ғалекім депті, ауыр мәрте сәлем десіп алайық. Енді біздің қонақ жай студиямызға қадірлі қонақтарымыз келіп жайғасты. Жаңа ғана өздеріңізге уәде еткенде, енді толыққанды әріптесім таныстырып өтсе. Таныстырып өтейін, Серғали, дәл қазір қонақ жай студиямыздың қонақтары Демау Толысбаева, Ясауи университеті, Қазақ филология федерасының доценті, филология ғылымдарының кандидаты. Және біздің жеңімпаз жігітіміз Ахмет Расул Баянбай, жас айтыскер, бірнеше байқауларға қатысып, жүлдегер атанған бауырымыз. Ассалаумы ғалекім, қайырлы таң, саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Енді біздің заңды сұрағымыз бар, таңғы уақытта көңіл күйді сұрап аламыз. Себебі көңіл күйдің дұрыс болуы ол сұхбаттың сәтті шығуына өзінің септігін тигізеді. Ал әдемі оқаным, жалпы көңіл күйіңіз, жағдайыңыз қалай жеттіңіз біздің телеарнаға және біздің мекенжайға? Таң ала келгенде Түркістаннан шығып өздеріңізге бетке алып, сіз айтып отырғандай жақсы көңіл күймен. Себебі бізде ұстаз ретінде түсінеміз, бұл жерге тек сұхбатқа ғана емес, бұны қанша оқырман көріп отырғаннан кейін сіздің сол энергетикаңызды, қуатыңызды сезіну керек. Сондықтан ол шаршауда айту емес. Сол өзіміздің бойымызда қуатымызды көрсетуге келдік, көңіл күйіміз жақсы. Тамаша, жақсы. Енді Ахмет Расул, қысқартып Расул дей берсек болатын шығар, иә? Енді Расул, сені бүгін ерте оятып алған жоқпыз ба? Бұндай уақытта ұйықтайтын шығармыз. Енді жас жігіт бұндай уақыттарда бәріміз ұйықтайтынбыз. Біз енді студентпіз ғой. Азында сабақ 8:30-да басталады. 7-де тұрамыз. Бүгін де сол өзімнің оянатын уақытымда тұрдым. Ұйқымның бәрі қанық, көңіл күй күшті. Бәрекелді, жақсы. Енді расын айтып керек, Расул бауырымыздың жеткен жетістіктері қазіргі уақытта тіл көзін Алла сақтасын ауыз толтырып айтуға болады. Талай осы республикалық және біздің облысаралық жас айтыстар, ақынгер айтыстардың арасында дүлдүлі топта топ жарып келе жатқан бірден бірі айтыскер ақын болып келе жатсың. Біз қуанамыз, шаттанамыз, тілекшіміз. Дей тұрғанмен соңғы бір үлкен жетістіктер бар. Оны өзің аузыңнан естігің келіп отыр. Толағай табыстармен толыққанды жаңалықтарымен бөлісетсең. Рахмет. Алдымен экранның алдында ентелеп отырған көрермендерге тағы да бір ассалаумағалейкум дейін. Соңғы енді әзірге соңғы айтыстарымыздың бірі осы Төле би ауданының құрылғанына 90 жыл болуына орай өтті. Атыңнан айналайын Тау Төле би атты облыстық ақындар айтысы болды. Ол Төле би ауданының өзінде өтті. Үлкен кіл мықты мен кіл жүректің басын қосқан үлкен аламан дода болды. Сол жарыста енді Алланың қалауымен көрермендердің жүрегінен орын тауып, бірінші орынды бұйыртты. Ой, бәрекелді. Одан кейін қазір көріп біліп жатырсыздар, республикалық деңгейде жеті қазына деген үлкен байқау болып жатыр. Осы облыстармен облыстар жарысып, ішінде дәстүрлі ән бар, терме бар, жыр, ән, би, күй, қазақтың төлөнері. Сосын жаңағы спорт жағы да бар, қол күрес бар, арқан тартыс бар, қазақша күрес бар. Енді кәдімгі қазақтың ұлттық рухын оятады. Қаныңды қыздырып қайнатып жіберетін бір керемет жоба екен. Сол жобаға қатысу бұйырды. Осы республикалық жобаға қатысу. Осының өзі бір үлкен керемет жетістік болып тұр. Демек дәл қазір сол жобадасыңдар. Иә, жобадамыз. Қалай өтіп жатыр? Жалпы қарсыластар қалай болып жатыр? Сендердің дайындықтарың қандай? Қарсыластар өте мықты. Енді біз әр турға барған сайын командамызбен, өзіміз бір командамыз ғой, дәстүрлі әншіміз бар, биіміз бар, палуандарымыз бар. Бәріміз бір үйдің баласындай, біріміздің киіміміз жыртылса, біріміз бүтіндеп, біріміздің домбырамыз құлаға кетсе, біріміз туралап кәдімгі бір үйдің баласындай болып жаналысып, жан берісіп жарысып жатырмыз. Қарсылас командалар өте мықты, өйткені бәрі өз өңірлерінің мықтылары, ол кісілер де іріктеліп алған. Сондықтан енді барымызды салатын, барымызды көрсететін, елдің намысы үшін бір жарысатын керемет жарыс екен. Дайындығымыз өте күшті. Әр турға барған сайын, әр астанаға барған сайын бір жаңа өсумен бару керек. Ой, бәрекелді. Өсіп сол деңгеймен қалсаң, онда өте қиын, ауырлау болады. Сондықтан әр турға дайындықпен, жаңа өсумен, жаңа жаңалықпен барып жатырмыз. Дайындық, дайындық, дайындық. Одан кейін жеңіс дейсің ғой. Иә, құдай қаласа. Тамаша, Расул.
Алғыласа, ол жарыстан да жүлделі орын алып, осы оңтүстіктің абыройын қорғай беруіңе тілектеспіз. Ал Әдемі ханым, өзіңізге келесі сұрақты қойсам деп отырмын. Жалпы қазіргі таңда Яссауи университеті барлығымызға белгілі, қара Түркістанның орталығында, Түркістанда орналасқан түркі шаһардың көркін айналып отырған университеттердің бірі ғой. Жалпы сол жерде студенттерге қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Оқу ордасының бүгінгі жай-күйі қалай? Сол туралы Кеше жұма күні ғана оқу ордамыздың 30 жылдығы аталып өтті. 91 жылы мынау мемлекеттік университет болып ашылып, Түркістан университеті болып, одан тұңғыш президентіміз, бізде солай атайды, ректорды. Мұрат Жұрынұлы сол 92 жылы халықаралық қазақ түрік университеті атын алу үшін жасаған еңбектерін кеше сол тарих қылып, кейбірін өгізде студентпіз ғой, жас кезімізде білмеген екеміз бір үлкен тарихи кездесу болды. Демек, өзіңізде сол жерде білім алып оқтыңыз ғой? Иә, сол жерде түлегімін, сол жерден қорғадық, білім алдық, енді өзіміз ары қарай жалғастырып, сол ұстаздық жолда өзіміз түстік дегендей мынау сабақтастық дейді ғой бұны. Сол кешегі жақсы бір көңіл күйіміздің себеп болып жатқанында мерейтойды атап өтуіміз. Ал енді мынау тәрбие, жастарды қолдау деген мәселе 30 жыл деген аз жыл емес. Тарих үшін кішкентай болғанымен мынау оқу орны үшін аз жыл емес бұл жылдар. Жүйе қалыптасты, оқу орнының өзіндік бет-бейнесі қалыптасуға ол ғылым, тәрбие, әдістемелік деген сияқты осындай бағыттары болады өзінің. Соны әр жылды басқарған басшылыққа байланысты ұйымдастыруға басы оқытушы профессорлар құрамының біліктілігіне байланысты. Сосын енді ең бастысы ұстаз ретінде өзіңнің жұмысыңды сүйу ғой. Сол осы Ахмет сияқты, Ахмет Расул сияқты жастарды қазір бірге келіп отырмыз. Мысалы кеше қуанып қалдым. Мен өзім барғым келмейді, ұстазым дертіп барым деп айтты дегенде, бұның өзінде де бір сезім жатыр. Ол дүниеге де оңай емес. Сондықтан мынау қандай қамқорлық дегенде, ол енді ұзақ айтуға болады ол қамқорлықты. Бұның тәрбие саласында жүйесі бар. Енді бұл дәл қазір ол қызық, оқырмандарға қызық болуы мүмкін. Басқа уақытта да айтармын, басы айтатынымыз мынау балдардың біздің университетімізді білім алып қана қоймай, өзінің сол білігін және өнерін өзге жаққа көрсету арқылы да университетіміз туралы бір хабар беру ғой. Сондықтан оның жүйесі кез келген оқу орнында болады, қолдау деген мәселе болады. Ахмет Расулды әзірге сол барлық қолдаудың сатысынан өткенін қалаймын мен ұстаз ретінде. Ең бастысы Ахмет Расул мен саған ұстаз боламын деп емес, өзі ұстаз етуге, өзін жақындық тартуға өзінен ықылас болғаннан кейін оған енді қамқорлық жасамау, ондай жауапкершілікті сезінбеу мүмкін емес. Сондықтан барлық саттан өтсе дейін. Ол саты кішкентай мынау кафедрадағы, кафедра емес, ең бірінші аудиториядағы, одан кафедра, ары қарай деканат, соны жайлап өтіп келе жатырмыз. Университеттің үлкен көлемде жаңағы біздің мақтанышымыз деп айтатын деңгейге жету үшін сол барлық сатысын көрсе дейін. Қиындықты көрсе дейін. Қолдау деген нәрсе алдына түсіп алып жүгіріп сен барлық жағдайын жасап отыру емес. Өзінің еңбегімен жетуге, соған біліміне, оған ой салуға көмектесу деп түсінемін. Қолдау осы жақтан болады, ал ар жағынан баламыздың өнерімен, білігіне мен ешқандай күмәнім жоқ. Текті ұрпақтың, текті отбасының, әулеттің апамыз туралы да қазір айтармыз енді хабар барысында. Болса да. Сондықтан оның жаман болуға құқы жоқ деп ойлаймын. Қолдау 100% болады. Баруына, атсалысуына, ал ар жақ еңбек өзінікі. Дұрыс айтасыз, қазақ өзі тек айтпайды ғой, ұстазы жақсын, ұстамы жақсы дейді. Ұстаздарың жақсы болғаннан кейін дәл осындай топ жарып жүргенін бірден бір себебі шығар. Құрметтелі көрермен, біз байланыс телефонымыз 53-94-72 және WhatsApp желісі сіздер үшін жұмыс істеп тұр. Егер қадірлі қонақтарымызға сауалдарыңыз немесе өзіндік бір ой пікірлеріңіз және алғыстарыңыз, идеяларыңыз болса, мархабат, өздеріңізден қоңырау күтетін боламыз. Енді расында да Расулды айта кету керек, біздің халық ақыны Әселхан Қалыбекова апамыздың немересі. Енді апамыз дәл осы талай жылдар бізге сұхбатқа көп келетін, жанында жүретін, қаншама
мынау апамыздың өз аузынан естіп, менің осындай балам бар, үлкен үміт артам деген сияқты сөздерін де өз аузынан естіген болатынбыз. Енді апамыздың көз тірісінде Расул апамыздың қандай өнегелі сөзін, қандай ақылын не алдың, не үйреніп қалдың? Енді қазір шамалда болса, елдің алдына шығып жүрсем, осы елдің өзімнің абыройымды, елдің абыройын көтеруге бір титтейде үлес қоссам, оның бәрі сол апамның маған сіңірген өнегесі, апамның маған сіңірген еңбегі деп ойлаймын. Кішкентай кезімізден кітаптар оқытатын, көп ойнамайтынбыз, апамыздың айналасында жүріп, өзімізге де сол ұнайтындығын, өзімнің қарындасым бар, екеуміз бірге, біріміз оң қолын, біріміз сол қолын құшақтап, апамның қасында домалап кітабын оқып жата беретінбіз. Енді ол кісінің айтқан ақыл кеңестері көп қой, енді бірі қазір есіме түсіп отыр. Апам осы айтысқа шыққан кезде қатты қобалжимын мен. Кәдімгі 3 күн, 4 күн алдым тамақ ішемей қалатын тұғым. Тамақ ішпей. Бұрын ба? Бұрын енді қазір де бар. Қазір де бар, енді қазір соны тарқатып айтайын. Бұрын енді алғаш шығып жүрген кезде облыстық айтыс, мектеп аралық айтыс болсын, тамақ ішемей қалам, сахнаға жаңағы әлтіреп шығып, сүйіп жүргенде апам айтатын. Дұрыс, айтысқа шыққан кезде қорқу керек. Иә. Қорқ, айтысқа шыққанша қорқ, бір апта бұрын қорқ. Сахнаға сені хабарлағанға дейін қорқ. Ал сахнаға шыққаннан кейін қорқпа. Сен енді ол жерден шегініп кете алмайсың. Сондықтан атыңды, фамилияңды атағаннан кейін сахнада барыңды сал дейтін тұғын. Енді осы нәрсе соңғы рет жеті қазына жобасындағы айтыста қатты білініп, апамның осы бір ақылы осы екен ғой деген сияқты бір көзім жеткендей болды. Өйткені жаңағы орта артыңда бүкіл Түркістан облысы тұр айқайлап алға балам деп, сол кезде енді бір өзім бір сахнаға шыққым келіп, қорқыныштың бәрін атқа тастап бір айтысып, керемет айтыс болып еді. Содан есіме түсіп отыр. Қарай, бірақ ауыз сөз. Ол кезде бала, кез келген жас бала оны байқай бермеуі мүмкін. Бірақ сол іске келген уақытта, дәл осы сахнаға шығар алдында, сол үлкендеріміздің сөзі еріксіз еріксіз еске түседі ғой. Міне, сол сөз өзіңе бір өмірлік ұран болғандай сыңайлы. Жақсы, енді жалпы қолдау бар деп жатырмыз студенттерге. Әрине, мүмкіндігінше сіздердің студенттеріңіз биік белеске шығып жатса, ол сіздердің еңбектеріңіздің еленгенін деп білеміз. Ал енді бұдан тағы сұрақ туындайды. Жалпы біздің Расул сияқты қаншама өздеріңіздің студенттеріңіз бар ғой. Осылар әрқайсы жеткен жетістіктерін сіздерге келіп бөліскенде қандай сезімде боласыздар? Менің де ұстазым бар. Ол кісі қазір филология ғылымдарының доктор, профессор, Алматыдағы Әл-Фараби атындағы университетте профессор. Темірғали Есенбеков деген ұстазымыз. Сол кісі айтатын, адам жар таңдаудан, сосын мамандық таңдаудан қателеспеу керек деп. Мен Әселхан апамыз туралы әңгімеден кейін ойыма келген ол сөзі, апамыздың көрегендігі деп ойлаймын. Ахмет Расулды осы қазақ тілі әдебиеті мамандығына бергені үшін мен өзім іште ризашылықта жүремін. Себебі аудиторияға кіргеннен балам біледі ғой, мен бірінші аудиторияда ұл балдарды іздеймін. Бұл мамандық негізі педагог дайындайтын, ұстаз дайындайтын мамандық қой. Сондықтан қазір мектеп өмірін жаңартылған білім бағдарламасы дейміз. Жалпы білім беру ісінде көп кемшілікті көзіміз көріп жүр. Сондағы тәрбиеге әсіресе байланысты мектепте ұл балдардың аз болуы деп жатады. Бұнда негіз жоқ емес. Сондықтан ол бала болуы. Иә, осындай сөз бар. Қазір ер азаматтар осы педагогика саласына аз барады. Ер азаматтар мұғалім жоқтың қасы деген сияқты. Мен Ахмет Расулдың бойынан мұғалімдікті ғана емес, ақындығы бар, өнері бар, қазіргі мына білім беру жүйесі сондай. Оның бойында тек бір ғана қабілет, қасиет болмау керек. Мысалға филология факультетін осы мамандықты бітіргеннен кейін Ахмет Расул елісіне де араласуға мүмкіндігі бар. Себебі біз сондай құзырет береміз. Қазір білім беру жүйесіндегі жаңалық сол, бұрын біз оқытатынбыз, айтатынбыз, түсіндіретінбіз. Қазір білім беру жүйесі мүлде басқа. Себебі сол жүйедегі кемшіліктерді көзді көріп, жаңа реформалар жасауға және ол нәтижеге бағытталған болуына қарай жұмыс жасап жатырмыз. Сонда айтайын дегенім, балдардың бойында құзыреттер тек бір мамандықпен шектеліп қалуы ғана емес, пәнаралық байланыстардың кіргізіп жатқаны оқу бағдарламасына. Осы себепті сондықтан мен өзімнің осы тәрбие деп жүрген дүниеде осы тәрбиенің әсіресе жоғары мектепте қаралады, жоғары оқу орнында тәрбиеге аса мән бермей кетті ғой.
sonun kimşin tustarın sonun kurbcun sonuktan bilim diyeceğizse ana terbiyesiz bir birliğin bilim dan kanda yekiye naytık ediyordu o so terbiye salasın aytkım gelitti o so Ahmet Rasul'un boyunda kasiyet yerden o so yaktı şakirtlerimizden barlık dünyede ustaz gana bolam diyebimiz yerden o ustaz bolgan günün özümde de o balaga bilim beretin kadırdın biz dayında batka mamanın boyunda o so türlü kasiyetler bolu kerek bul birim berudegi jaŋalık natijege bağıttalıp balanı ertең бұрынғыдай қазіргі оқушы студент болмаса тыңдаушы емес. Ол сенімен бірге зерттеуші, ізденуші. Біз қазір құрық сөйлемейміз. Ол сенімен тең дәрежеде. Сондай құзырет беріліп отыр. Сондай статус беріліп отыр. Өзің сөйлемейсің қазір балаға. Сөзінде жұмыс жасауына өзінің құзыретін өзі дамытуға үйретеді. Сондықтан елсіне дайындау деген жаң менің бір жағын нетіп отыр ғой. Тек қана ол ақын болып айтсы менің бойынан тек қана домбыра ұстап жүретін бір ақындық қасиетті ғана көрмеймін. Құдай қаласа осы елдің азаматы болатын, үлкен істерге араласатын азамат болса дейміз. Сондықтан біздің бір міндетіміз осы тұлға дайындау болатын болса, Ахметтің бойынан ұстаздықты көрем. Сондай дүниелерге бір дайын болса екен деген ниет бар. Еді. Бәрекелді деген бір ғана сөз жігітті өсіреді немесе өшіреді дейді. Ал сол бәрекелді айтылған сөз сені қашанда өсірсін деген тілегім бар. Мына жерде бір хат келген. 6787 байланыс телефонының соңы. Апасының көзі тірісінде бір айтыста Расулға бір қарсыласы сен апаңның жазып берген жаттап шығасын деп еді. Қазір өзі жазатын қалай дәлдеп жүр. Сол жерде қарсыласына қандай жауап берді? Айтып берсінші деген екен. Енді бұл да қызық сауалдардың бірі. Бәр қарсыластарың айтатын шығар жаңағыдай апаңның айтқанын жаттамаған шығарсың ол белгілі нәрсе ғой енді бір тұлғаның мынау ұрпағы болғаннан кейін ондай нәрсе көп айтылатын шығар енді әрине апам айтыста қарап отқан кезде көбінесе енді қазылар алқасында отырады ғой иә қазылар алқасында отырған кезде қарсыластарымның көбісі айтатын апасы жүрейде отырып бүгін бас тілде алатын шығар деп апасының жазып берген өлеңін жаттап келген шығар деп Енді болған ондай оқиға сол кезде ұйқасы нақты есімде жоқ болса апасының сөзін жаттайды деп ептеп пе едің сен солай қарсылас теппек пе едің апасының қанында бар қасиет ботасының бойында жоқ деп пе едің деп жауап берген кезіміз бар енді иә апамыз кейде енді шынымен алғашқы айтыстарымда ақыл сұрап барамын апа осындай осындай мына жерде қалай айтқан дұрыс мына жерде қалай айтқан дұрыс барынша кеңесін беретін бірақ бір қалам ұстап жазып беріп жаттатқызып енді басқа ақындардың өлеңдерін жаттатқызбаса айтысқа бір өлең жазып бермейтін түсінікті иә жалпы Расулды мен жас күнінен танимын бір Серғалиев осы жерде бір айтылған отырар ауданына Шәуілдір ауылының тумасы иә Расул дұрыс қой екеуміз бір ауданның тумасымыз жалпы бірге жарыстарға талай қатысатынбыз сол кезде арасында да оқ бойы озық тұратын ұлдардың қандай жарысқа қатысатын еді бірі болатын жалпы көркем сөз оқудан түрлі мен сені бір айтыскер ақын ба деп қасымда отқан жандарды танымай қалдым ба деп отырмын ғой біз екеуміз талай көркем сөз айтып шығармашылық бір сондай бақыт сынап жататын жақтарымыз көп болатын дәл қазір WhatsApp-қа тағы да бір келіп түскен сауал бар екен оқып жүрейін қайырлы таң қадірменді таң нұры ұжымы сахнада әлсіздіктер әділетсіздіктер көп болады дейді апаңыз барда ондай жоқ ондай көрген жоқ шығарсыз ал қазір ше өнерде өзін жетім қалғандай сезінген шығар Расул дейді сәлеммен Гүлдан деп қалдырыпты енді Гүлдан ханымның сауалына жауап бере ғой Расул енді айтыста енді кейде бақшабат кейде бапшабат өзі кәдімгі қайнағандығыда ғой айтыс деген апамыз бар кезде де енді әділетсіздікті апамыз жібермейтін әселхан апам қазыда отырған кезде ақындардың бәрі айтады әділетсіздік болады деп қорықпаймыз әселхан апам бар қазыда отырған кезде деп үлкен ақын ағаларымыз енді апам кеткенімен әлде де айтысқа қатысып жүрміз айтысқа барып жүрміз ондай әлі әділетсіздіктер орын алып жатқан жоқ енді орын алмай қалатын кездер де болады енді кәдімгі оған енді ешқандай қазға ренжуге өмір деген өз ойыңдағыдай бола бермейді ғой қазға ренжуге қарсыласқа ренжуге болмайды тек қана өзіме ренжимін ондай кезде
Кина немесе алдағы сабақ болу үшін тек қана өз бойыңнан іздейсің. Жақсы. Енді қазақтың қара домбыласын қолыңа алып, енді осы кезде бір арнау арнасаң тіптен жақсы болар еді. Өйткені көрменінде тағатсаны күтіп отқаны осы жанымызды жадырататын, бір тамаша бір көңіл күй бөлететін қазақтың қара домбырасы мен, иә? Бисмилла. Дара келді Бізге ел басқа бас бармақпен баға берді Эфирге Расулдай бала менен Әдемі әдем аудай ана келді Шәкірті ұстазымен санаспайма Екеуі бірге жүрсе бағаспайма Әр бала мен секілді жарқыратып, анасын ертіп жүрсе жараспай мауай. Ұсынып өлең деген балғаймақтан, жақсы ғой мұндайда той тойлап жатқан. Ұстаздарға айтатын алғысым бар, Жас шәкіртін жабылып қолдап жатқан Серғали ол өзімнің серағам ғой Әңгімесін әріден толғап жатқан Ағниет ару еді шәуілдірдің Журналистік жақсызын жалғап жатқан Осындай телярнаға мың рахмет Біз үшін бір эфирін арнап жатқанай. Оң түстік тел арнасы бөлексіздер. Ауадай біздің елге керексіздер. Таңмен бірге оянған көрерменге күлімдеп оянуға себепсіздер. Көз салсам тарихыңа арыдағы, белгілі бұл жерге құттарғаны. Әр минут, әр секундты қалт жібермей, көрерменге сөз айтқан мағыналы. Экранның алдынан сәл ұзаса, әр көрермен оң түстікті сағынады. Қазақпен бірге мәңгі жасай берсін. Қазақпен бірге мәңгі жасай берсін. Оң түстіктей киелі шаңырағы Ой, бәрекелді. Ой, тамаша. Жақсы. Тамаша, керемет. Енді әдемі оқыған жалпы, әрине жаңа сөзіңіз айтып қалдыңыз ғой, жақсы кадр дайындау, қазіргі заман талабына сай, мынандай студенттерді бейімдеу, оның барлығы ұстазға үлкен бір жауапкершілік жүктелетіндігі сөзсіз. Енді білім саласында арнайы бір жүйе бар, тәртіп бар. Дей тұрғанмен өзіндік бір өзіңіздің бір идеяларыңыз бар ма? Студенттерге былай сабақ берсек, осы дұрысақ деген сияқты бір өзіндік жобаларыңыз. Жаңағы айтып жатқан нәрсе сол негізі өз ойларым. Иә. Мынау биыл Ахмет Расулдарға 3-ші курста сабақ беріп жүрмін. 20-ші ғасыр басындағы қазақ әдебиеті бұл елісін нағыз көрсеткен нағыз алаш азаматтарын дайындаған кезең ғой. Бұл кезеңде сол аудитория деген бірінші алаң деп атқаным шыңдалатын сол жер, өйткені ол жерде ең бірінші бұның достары біз, ол бір киелі жер. Себебі ол жерде өтірік нәрсе айтылмайды. Балдардың алдында шынайы болмасаң, жүректен шыққан сөз жүрекке жетпесе, өтірік әдістемең, өтірік нәрсең жүзеге аспайды. Сондықтан ойлаймын, енді осылардың жасаған әрекеттеріне қарап ойлаймын, кеше ұстаздар күнінде керемет бір шара өткізді өздері. Ол көп шараның бірі емес, балалар ол жерде, балалардың жүрегі махаббаты көрініп тұрды, шынайылық көрініп тұрды, сосын бір өте биік деңгей көрініп тұрды. Сол нәрселерге қозғау салатын сенің өзің бойыңдағы бар жігер, энергетика оларға шынай шықпаса ол өтпейді. Жай құрғақ сөзбен айтылған нәрсе емес. Балалармен бірге жүрін керек. Баланы, студентті өзіңнің әріптесіңдей. Себебі енді 2 жылдан кейін
Maman o. Ya. Biz jasap, biz ne istep jatırmız, biz tolğa dayındap jatırmız degen. Özünün boyundağı jawapkerşilik ol, ər ustazda bar dep oylamayın. Mısalğa, menin negizgi atsistemem, mısalı osı narsege köp köngül bölüm kelet. Biz tolğa jasauımız kerek. Kazır mına ömirde köp mäselenin boluu, sol studenttердин boyundağı mineziñ jetispeuinen dep oylayın. Ol üçin sen özinde de sol mineziñde turaqtılık, jawapkerşilik, senim degen narseni kalıptastıra almasan, ol tağı da aytam, kur sözben jüzege aspay. Kalğanı bekir bolup kalat. Ya, sonuqtan Ahmet Rasulды әжесін көзін көрдік, ақылын бізде өстік, ол да біз, ол кісі де бізге ұстаз болды ғой. Сондықтан мен Ахмет Расулдың ол группада оқитынын, ол жерде студент екенін алғашқыда білген жоқпын, кейін таныса келе біліп қой. Сонда бір осы жерден бір кел нәрсе оғамда бір тылсым сияқты. Апамыз қазір көзі жоқ дүниеден, сол бір аманаттап кеткен сияқты болады. Бұның Ахмет Расулда мен әжесімен жақын болғанымды білмейді. Сондай бір көзге көрінбейтін бір нәзік дүниелер бар да, сол аманат тұрады. Сосын тек жақсы оқитын ғана студентпен, жақсы адаммен ғана, студентпен ғана жұмыс жасайтын оқытушылар дұрыс оқытушы емес деп ойлаймын. Сен сол көңілі пәс, ол жақсы жаман екенін бір көргеннен білмейсің ғой. Сондай балдармен жұмыс жасасаң, кейде ұзақ ойланып отыратын, жалпы сол адамның бойында тұлғалық қасиет ашалсаң, солардан шығады. Жұмыс істеуге жалықпайтын, иә. Ахмет Расулда, баламда мен енді ақындық қана көрмеймін, бұны өнер деп білемін. Ол Алланың берген дарыны. Мен Ахмет Расулды ел азаматы болатын, ертең ел басқаратын азамат көрем өзім. Соған қолымнан келгенше дайындауға, ол енді мен дайындап отыратын бір аса емес қой. Өзі сол білім, білік деген дүниені бағыт-бағдар ғой енді ұстаз деген. Бағыт-бағдарды беріп отырамын. Бағыт-бағдар берді. Өзі ең бастысы, жақсы ұстаз дейді. Өзінің шәкіртін өзінің әсерінен қорғап, өзін өзі табуға көмектесетін ұстаз дейді. Менің әсерім болғанын қаламаймын, мен бағытта отырсам, осындай менің мүмкін бағытым ол сол анық бағыт, айқын бағыт дейтінге де біреулердің дауы болуы мүмкін, бірақ таңдау өзінде. Студенттің өзіне таңдау беру керек. Жақсы өзінің ыңғайына қарай таңдайды. Жолын біледі. Бұл да бізге дейін де бір соқпақпен келген, бір отбасы, бір әулеттен тәрбие көріп келген жастар ғой. Сондықтан өзінің керегін алуға біз мүмкіндік беруіміз керек. Енді қарап отырып, Расулға қызығып отырмын. Ұлағат ұстазы осындай құрмет көрсетіп жатса, осылай мақтап жатса, бақытты жан ғой. Әрине, расында да, негізі топ жарып осылай жүре беруіңе тілектес біз. Алайда дәл қазір бізге бір WhatsApp желісіне келіп түскен хабарлама бар екен, сұрақ қойыпты. Бағира есімді көрерменімізден, қазіргі жас әншілерге ән жазып бересіз бе дейді. Бәлкім бұл әнші ханым шығар. Ән жазуға қолға салып отырған болар. Жалпы жазып беру жоспарда бар ма, әлде осы уақытқа дейін практикаңда болды ма ондай дүниелер? Енді жаңағы біздің мектептерде, осы университеттерде әннің сөзін өзгертіп, әндердің сөздерін өзгертіп, апайларына арнау қып жаздырып алатын өтінішпен сондай апайларымыз, ұстаздарымыз бар. Енді естіп жүрген хит әндердің сөзін ауыстырып кейде жазып беріп жатамын. Ол бірақ енді кәдімгі өлең жазғаннан, айтысқа дайындалғаннан сәл қиындау, енді әннің ырғағы бар, оның жа бұнағы да бөлек болады. Енді бірақ ән салатыным болмаса, көп әнге сөз жазбаймын. Жақында енді бір ұсыныс келіп түсті. Осы бізде Руслан Ақынбеков дейтін дәстүрлі әнші ағамыз бар. Сол кісі хабарласып, осы жеті қазына жобасынан кейін ана туралы бір ән жазсам деп едім. Соған бірден өзіңе хабарласып тұрмын, соған бір жақсы сөз жазып берші деп қолға салды. Енді сол тақырыпта ойланып, қазір күндіз-түні керемет бір туынды шығарсақ деген үмітте сондай ойда жүрміз. Құдай қаласа тұсауын осы оңтүстік ел арнасында кесерміз. Ой, бәрі жақсы. Ән деп қалдық қой, мүмкін ән салуға қабілетің қалай? Енді дауысыңды негізі әлеуметтік желілерден көріп жүрміз. Жоқ десең ұят болады ғой, Расул. Қолға салғымыз келіп отыр. Көрейік енді домбырамен. Негізі әннің көбін гитарамен салатын. Енді бүгін біздің телеарнада, біздің бағдарламада домбырамен ән шырқаған Расулды көрейік. Мен
ойла деген бір сезімін сүйген жүрекке сағыну соқпас оңайға дегенмен қалқам алайда қалт еткен шақта мен ойла таңертең тұр да шықты көр оянған шақта мен ойла шұғлаға шығыс түп түгел оянған шақта мен ойла таңертең тұр да шықты көр оянған шақта мен ойла шұғлаға шығыс түп түгел оянған шақта мен ойла мен ойла жаным мен ойла дүниенің нұрлы кірпігін қамастырғанда мен ойла талдарға көктем бір түгін шаңаштырғанда мен ойла арадай балға тоймаған балғызғанғанда мен ойла жым-жырт боп тегіс айналаң жалғыз қалғанда мен ойла арадай балға тоймаған балғызғанғанда мен ойла жым-жырт боп тегіс айналаң жалғыз қалғанда мен ойла мен ойла жаным мен ойла тағатсыз аңсар ынтық күн шаралы хәл ғой ғашық хәл рояль көрсең бір тілін мен ойлап барда басып қал тек қана көзге жасалма ойлай бер мені күніге махаббаттардың қашанда ойламау жеткен түбіне тек қана көзге жасалма ойлай бер мені күніге махаббаттардың қашанда ойламау жеткен түбіне ойлай бер мені күніге мынадан кейін біраз қыздар өзім ойланып жататын болды ғой енді соңғы сауалдардың бірі болсын Расул енді халықтың алдына шыққан жандар біледі мынау халықтың алдына шығу оңай емес иә қанша жауапкершілік жаңа өзің айтпақшы қобалжу бар қобалжып тұрған жаннан кейде сөз де шықпауы мүмкін мүмкін бір оқулық бір тірлік істеп қоюы мүмкін қызықты оқиға болуы мүмкін сенен дәл осы айтыста қандай бір қызықты жайттер болды қандай қызықты оқиғалар болды осымен бір бөлісші соңғы болатын шығар енді ондай қызықты жайттер иә әрине соңғы жеті қазына жобасындағы қызықты бір оқиғаны айтып берейін командамыз ғой енді бәріміз бір командамыз жан алысып жан берісіп ана жерде кәдімгі дәстүрлі әншіміз шықты жақсы деңгейде өнер көрсетті енді оның бәрін мен қарай алмай отырмын айтыс өйткені соңғы жағында соңғы тура спорт жарыстарының алдында айтыс сонымен жыршы шықты жыршымыз да күшті керемет өнер көрсетті абылай деген атамыз енді тура мен айтысқа шығатын кезде осы домбырамның құлағы келмейді келмейді бір ұнамай тұр дауысы ана жерде шықпай қалатын сияқты сонымен өзіңнің домбырам ғой өзімнің домбырам күндіге дауыс шығып жүрген домбыра ғой тартылып жүрген домбыра сонымен сол жерде дәстүрлі әнші ағаларыма құлағын жөндеп беріңізші деп енді өзім қобалжып тұрғаннан кейін ба енді өзім жөндей алмадым сонымен құлағын мынау домбыраң келмейді сөйтті да сол жердегі дәстүрлі әнші ағамыз бар сол кісі домбырасын ұстатты домбырасын ұстатты да менің дауысыма тұрылып қолыма ұстатып тұрып сұраппын мен аға домбыраңыз айнып кетпей ма деп інім сен айнымасаң бұл айнымайды күшті керемет жауап берді осы сөзінің өзі үлкен бір күш болды домбыра деген енді ақын айтыскердің қаруы ғой енді қаруын сайлап беріп бір керемет айтыс жасадық осы бір қызықты оқиға әлі есімнен кетпей жүр домбыра да өзің де айныған жоқсың айныған жоқпыз сәтті шықты сәтті шықты жақсы енді қарсыластарың туралы білгім келіп отыр дәл осы сен айтып өткен жобада нақты қарсыластарың кім болды қай облыс оны айтуға мүмкіндік бар ма бар бар иә біз батыс қазақстан облысымен жарыстық сол жерде енді көптеген дәстүрлі әншілер спортшылары келді кіл мықты кіл жүйрігі келді батыс қазақстанның білесіздер ол өңірдің өз жыры қандай әні қандай мақамы қандай өте дәстүрлі салт дәстүрді сақтаған ұлттық рухын жоймаған бір киелі керемет өлке енді ол жерден ақындар айтысына райымбек өтепов деген бауырымыз шықты ол жігіт қазір енді республикалық айтыстарда топ жарып жүрген мықты елді мойындатып жүрген өзім де мойындаймын мықты айтыскер ақын бауырымыз екеуміз бір сәтті керемет айтыс жасадық
Жақсы. Енді сіздерге қарап отырып, сіздердің әңгімелеріңізді тыңдай отырып, әлі де сұхбат құруға болатын еді, бірақ енді уақыттың қадірін бізден көр сіздер жақсы білесіздер. Сондықтан ат терлетіп алыстап, Түркістан қаласынан келіп, таңғы уақытта осындай бір әсерлі сұхбатпен бөліскендеріңізге өздеріңізге үлкен-үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді бізді тамашалап отырған барлық телекөрермендеріңізге өздеріңіздің мынау таңғы тілектеріңіз, жақсы лебіздеріңіз болса, одан кейін біз сұхбатымызды қорытындысақ. Көрермен сіздерге мынау алдарыңызға келіп, бүгінгі таңды таңдағы жақсы тілектерімізді арнау бұйырған екен. Әр қазақтың шаңырағында, әр қазақтың отбасында береке болса екен, шаттық болса екен, сол шаңырақты шаттықты ұстап тұратын отбасыдағы ата мен ананың, әке мен ананың ынтымағы, бірлігі жарасып тұрса екен, бір-бірін түсініп тұрса екен, сонда сол отбасыда шаңырақта береке болады, балалардың жүзінен жарқын қуаныш өмірлері мереке болады деп ойлаймын. Себебі өзіміз де ата-анамыз, оны өмір тәжірибесінен көріп отырмыз. Отбасыларыңызда сол берекелеріңіз арта берсін. Әр отбасыдағы бала бір шәкірт қой. Осы сол шәкірттеріңіз болады, ұлыңыз болады, қызыңыз болады. Қызығын көріңіздер. Мерейлері биік болып жүрсін. Расул. Барша осы оңтүстік ел арнасына Серғали ағама, ағанит әпкеме көп-көп рахмет айтамын. Ең бірінші осындай эфирге шақырып, енді барша көрермендерге осы бүгінгі таңын таң нұрымен бірге, біздің керемет сұхбатымызбен бірге атырған барша көрермендерге мың алғыс. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Енді айналамызда, көрші елдерімізде қандай оқиғалар болып жатқаны бәрімізге белгілі. Енді біз мылтық ұстап отан қорғайтын емес, домбыра ұстап осы облыстың намысын қорғайтын, айтысып керемет тойымыздың ортасында осындай берекеміз жарасып, бірлігіміз жарасып әдемі ел болайық. Баласына бесік жырын айтатын аналар мен ертегі айтып беретін әжелер көп болсын. Ай тамаша, жақсы. Шығармашыл табыс тілейміз. Әрбір күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Құрметті телекөрермен, осындай әдемі бір жақсы тілекпен бағдарламамызды әрмен қарай әуелеткен әсем әнмен жалғайтын боламыз. Әрбір шаңырақта біздің арна қосылу болсын.